Сәлем, достар! Сенімен бірге Нелси М каналы. Бүгін біз кейбіреулері білмейтін қайтып Майнкрафтта выживание ойнағанда терезе жасау, соны үйрететін боламын. Бізге бірінші пеш керек. Оны выживание жасап бітсеңіз, мына угольді мында қойсаңыз, мына мында қойсаңыз, болды, все, қазір мындан терезе шығатын болады. Достар, бүгін сендерге осыны үйретейін дегенмін. Достар, кейбіреу білмейтін заттар осы. Еще сіздер білмейтін заттарыңыз, қазір айтамын сіздерге. Бірінші қайсы еді? Бізге бірінші мынау керек и сундук. Достар, кішкене ауырып тұрмын, кешіріңіздер. Еще бізге мынандайлар керек и мынаған басамыз и сундукты ортасына қоямыз, мына мында қоямыз, мынаны мында қоямыз. Сонда, достар, дауыстар шықса, кешіріңіздер. Осындай не шықса, өстіп істей аласыздар. Достар, осындай зат жинасаңыздар, міне, осындай зат істейсіздер. Бүгін сендерге күшті зат үйреткен Нелзи М каналы. Сау болыңыздар, достар.